Ақтөбе футбол клубының бұрынғы бас бапкері осы ұйыммен арадағы еңбек дауында жеңіске жетіп, енді 100 000 € өтемақы алатын болды. Бұл туралы FIFA палатасы шешім шығарған. Айта кетейік, Владимир Муханов команданы бірқатар жетістікке жетелегенмен, Тараз тобымен өткен ойыннан кейін уақытша жұмыстан шеттетілді. Себебі Ақтөбе сол көктемде ел чемпионатында 8-ші орынға тұрақтаған еді. Алайда экс-бас бапкер бұл шешіммен келіспей, клуб басшылығына қатысты шағым түсірген. Ал клуб жетекшілігінің өз айтары бар. Белгілі болғандай, Владимир Мухановты ешкім жұмыстан қумаған. Керісінше, еліміздің еңбек кодексіне сай айлық жалақысын сақтай отырып, бас бапкердің ассистент қызметіне ауыстыруды ұсыныпты. Ал онымен арадағы келісім шарт осы жылдың соңына дейінгі мерзімді қамтиды. Ну, здесь ситуация такая, что FIFA... FIFA-ның өз тәртібі бар. Ондағылар біздің ішкі жағдайымызды ескере бермейді. Ал апелляция берсек, онда қыруар қаржы кетеді. Өтінішіміз мақұлданбауы да мүмкін. Ал біздің әрбір әрекетімізге қарастырылған қаржыдан басқа мүмкіндік жоқ. Сондықтан шығарылған шешімге сәйкес ақша демеушілер есебінен өтеледі.